қадірменді көрермен, бұл Астана Finance Days-дің екінші күні. Біздің мобильді студиямыз жұмысын жалғастырып жатыр. Дәл қазір біздің студиямызда менің қасымда Израильдің бұрынғы премьер-министрі Яхуд Олмерт мырза тұр. Біз бұл қадірменді мейманмен еліміздің экономикалық дамуы жайлы, Орталық Азиядағы орны жайлы сұрап білмекпіз. So thank you for coming, Mr. Yahud. Яхуд мырза, келгеніңізге көп-көп рахмет. Менің бірінші сұрағым Қазақстанның экономикалық дамуы туралы. Сіз оны қалай бағалайсыз? Менің ойымша, бұл өте таңғаларлық жағдай. Осы конференция, осы қаржылық орталық арқылы орнастырылған. Бұл тек қана бір жыл бұрын құрылған Назарбаев президенттің идеясы бойынша, бірақ бұның дамуы өте қарқынды. Менің ойымша, бұның көмегі өте көп. Себебі бұл Астананы, қазіргі Нұр-Сұлтан қаланы ең бір үлкен қаржылық орталық ретінде қарастырып, көп деген бизнестерді, инвесторларды шақырып отыр. Астанада осындай бір үлкен нәтиже бар екеніне көзім жетіп отыр. Көп деген спикерлар Таяу Шығыстан, Израильдан, көп деген Азияның елдерінен, жақын елдерден, сонымен қатар Қытайдан, Ресейден, басқа жақтан спикерлар, азаматтар келіп отыр. Менің ойымша, біз осы нәтижесін қазір көріп отырмыз. Израильдің бизнестарда қызығушылықтарын танытып отыр. Себебі осы жақта өзлерінің бизнестерін дамытуға мүмкіндік көріп отыр. Рахмет, сіз осы қаржылық орталық туралы айттыңыз. Көбінесе Қазақстанның бір бизнес туралы білесіз бе? Қаржылық орталықтан басқа. Әрине, мен өзім бизнес жасап жатқасын білемін. Астанада өзім бизнес жасап жатырмын. Бір шама жыл болды. Менің ойымша, бұл жерде көптеген мүмкіндіктер бар. Әрине, біз көбінесе белгілі бір инновация мен технологияның арасындағы қарым-қатынасқа көп деген мән беріп отырмыз. Осы Қазақстан мен Израильдің арасындағы қарым-қатынасқа, менің ойымша, қазіргі таңда бұл бір ең бір жақсы уақыт болып табылады. Себебі біздің қоғамдарымыз, біздің ұжымдарымыз, біздің компаниялар өздерінің бір амбициясын Қазақстанға деген қызығушылығын танытып отыр. Менің ойымша, мен бір тұрғыда оптимистік ойым бар. Сіздің ойыңызша, қандай да бір белгілі бір қиындықтар туы мүмкін бе Қазақстанның экономикасы үшін келер жылдары? Менің ойымша, ең бастысы политикалық, саяси және де экономикалық тұрақтылық өте маңызды. Сіздің еліңізде соңғы жылдары көптеген өзгерістер болды. Мысалға, Назарбаев мырза өзінің орнын босатып, Тоқаев мырза орнына келді. Және осындай биліктің ауысуы 30 жылдың ішінде. Және де жаңа президенттің келуі осындай бір тұрақты, және бір саяси тұрақтылықты көрсетіп отыр. Бұл бизнес үшін әрине өте жақсы мүмкіндік. Осындай бір қиындықтан өтіп, жақсы бір шифт көрсеттіңіз. Соның ішінде ең бастысы қазір осы белгілі бір бюрократияны жұмыс жасау. Қазір көптеген бизнесмендер көптеген қызығушылық танытып жатыр Қазақстанға келуге. Себебі олар Астананың, осы қаланың күннен күнге дамып жатқан, қарқынды дамып жатқан және адамдарға белгілі бір әсер бар екенін көріп отыр. Бірақ сіздер, егер осы қарқынды дамуды жалғастыра бергіңіз келсе, сіздің бюрократия жағдайлары бір белгілі бір жеңілдіктерге жол беру керек деп ойлаймын. Және де сіз осы біздің президент туралы айттыңыз. Сіз осы білдіңіз бе Тоқаев мырзаны өзіңіздің келгеніңізге дейін? Әрине, оны білдім. Себебі көбісінен Назарбаев мырзамен көрдік.
Және де ол өзі белгілі тұлға, осы интернационалды аренада белгілі тұлға болып табылады. Және де ол бірнеше орындарды, бірнеше бір белгілі иемдерге болды, көптеген өте дәрежелі позицияларды ұстады. Мен оны бұрында кездестірдім, өте-өте белгілі тұлға, өте сенімді, өте бір оған бір сеніп шықтан тұға болатын, және де жауапкершілігі мол. Және Назарбаев мырза өзінің жауапкершілігін оған ұсынды. Сіз қалай Қазақстандағы осы өзгерістерді бағалайсыз? Менің ойымша, Қазақстанның бір барлық жағдайда өзгеріп кетті деп айта алмаймын. Бірақ бұл өзгерістер әлі де келеді. Сіз осы саяси тұрақтылықты сақтау ең маңызды болып табылады. Және де экономикалық қарқынды дамуды жалғастыруда ең маңызды жағдай болып табылады. Және де рахмет, осы сауда соғыс туралы айтсақ, Қытай мен ақш арасындағы. Менің ойымша, әлемде бір Қытай болмасын немесе ақш болмасын, осы бүкіл халықаралық саудаға белгілі бір билікті жүргізетін, тек қана бір билікті жүргізетін ел жоқ. Себебі осындай сауда соғысы ешқандай да пайда әкелмейді. Қытайға да, Америкаға да, ешқандай басқа да елдерге әкелмейді. Мысалы, Трамп, мистер Шейндардың тұрғысын айтатын болсақ, олардың диалогтарына қаратын болсақ, екі елдің қарым-қатынасына қарайтын болсақ, олар белгілі бір келісімге келе жатқан секілді. Менің ойымша, осы сауда соғысына байланысты бір келісімге жетеміз. Және де осы екі елдің қарым-қатынасы, және де экономикасының қарым-қатынасы шығыс пен батыстың арасындағы экономика дамый береді. Қашан осында келісімге жетеді деп ойлайсыз? Қашан? Бірнеше жыл? Менің ойымша, бұл осы жылдың аяғында болып қалуы мүмкін. Осы саяси бағдайларға байланысты әрине. Ал егер біз глобалды экономикаға қарайтын болсақ, жаһандық экономика, әрине осындай бір келіспеушіліктер Қытай мен Американың арасында бүкіл әлемге әсерін тигізеді. Бірақ егер олар келісімге келсе, әрине ол да оның жақсы әсерін көре аламыз. Менің ойымша, олар осы экономикалық қарқынды дамуға өздерінің әсерлерін тигізе алатын мемлекеттер. Және де басқа мемлекеттердің осы жағдайға әсер ете ала ма? Әрине, басқа елдер өздерінің қарым-қатынасын дамыту керек. Ешкім да Қытаймен немесе Америкамен келіспеушілік қаламайды. Әрине, Корея, Ресей, Жапония сияқты мемлекеттер де өздерінің қарым-қатынастарын дамытып отыр. Осындай бір қатынасқа әрине олардың әсерлері өте көп. Рахмет сізге көп-көп сіздің осындай интервью бергеніңізге. Салайын, бізбен сұхбаттасқан Израильдің бұрынғы премьер-министрі Яхуд Олмерт мырза болатын. Біз мобильді студиядан тікелей эфирде қосылдық. Алдағы уақытта тағы да қадірменді қызықты спикерлермен сіздерге сұхбат ұсынатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар.